Ал Батыс Қазақстан облысында биыл 6000 оқушы мектеп бітірсе, соның 4800-і бірыңғай ұлттық тестілеуге қатысады. Ал кәсіптік және техникалық оқу орындарын тәмамдаған 8000 жарым түлектің 3000-і кешенді тестілеуден бақ сынайды. Жоғарғы оқу орындарына түскісі келетін колледж түлектерінің міндетті түрде кешенді тестілеу сынағын тапсыруы биыл бірінші рет енгізілді. Білім беру жүйесіндегі бұл жаңалыққа кейбір жеке оқу орындарының студенттері мен басшылығы қарсы болған. Ал көпті көрген тәжірибелі мамандар тың өзгеріс білім сапасының артуына септігін тигізеріне сенімді. Себебі бұрын колледж бітіргендердің ішінен грантпен оқығысы келетіндер ғана білім бәйгесіне ат қосса, ақшасы барлар әңгімелесу арқылы академияның төрінде отыратын. Жаңа жүйе ақысы көптерді емес, ақылы көптерді іріктейді, дейді білім беру ісінің үздігі Шалқыма Құрманалина. Тек келешекте колледж түлектерінің мемлекеттік емтихандағы бағасы ескерілсе, болашақ мамандығына қатысты арнайы пәндер сынаққа енгізілген абзал. Өкінішке орай, сол жоғарғы оқу білімдері бар түлектердің барлығы бірдей сауатты деп мен айта алмаймын. Оның ішінде әсіресе мына мемлекеттік оқу орындарын бітіргендердің ішінде грантпен оқығандар болмаса, шындығында да ақылы топта оқығандарының көпшілігінде сапа өте төмен. Сол сапаны дұрыстау үшін міндетті түрде мынау жеке оқу орындарына да кешенді тестілеуден өткізіп қабылдау ол дұрыс деп мен ойлаймын.